Шымкенттегі мамандандырылған бөбектер үйінде әз Наурыз мейрамы тойланды. Мерекелік кеште балақайлар әнмен жырдан шашу шашып өнерлерін ортаға салды. Ал қонақтар мұндағы 40-тан астам балаға түрлі сый-сияпаттарын табыстап, енді бірі тәй-тәй басқан бүлдіршіннің тұсауын кесті. Мекеменің бас дәрігері мұндай шаралар балалардың қалыпты өмірге үйренісуіне септігін тигізетінін айтады. Сондықтан осындай ата-әжелерді жиі шақыру арқылы тәрбие берудің маңызы зор дейді. Олар да әжені көрсін, олар да атаны көрсін, олар да нелерді көрсін, үлкен кісілер арласын, өссін, өнсін. Бұл да тәрбиенің бір жолы ғой. Мейірім, жақсы ниет, жақсы сөз балаларды бұл да есінде қалады ғой. Өседі, өнеді, ертең бір ертегі айтып кетсе де, ата айтып еді, болмаса апа айтып еді деген, ол кейін өмірде есінде қалып қайталап отырады олар.